Саламатсыздар ма? Бүгінгі сабақта видеомен жұмыс. Бірінші жаттығуда. Look at the photos. Do you know what they are? Суретке қарап, не екенін білесің бе дейді. Work with a partner. What do you know about Australia? Make a list of other images you might see in the video. Австралия туралы не білесің? Қасындағы жұбыңмен ойланып көріңдер дейді. Және видеодан тағы не көре аласыңдар, яғни Австралияда не болуы мүмкін тағы да. Соның тізімін жасаңдар дейді. Үшінші жаттығуда. Watch the video. Which images did you see in exercise 1? Make a list of the other things that you saw under the categories below. Видеоны қарап, бірінші жаттығудағы суреттерді көрдіңіз бе, соны айтыңыз. Және мына категорияларға, мына көрген заттарыңызды, видеодан көрген заттарыңызды бөліп жазыңыз дейді. Біріншісі famous place, атақты жерлер. Animals, жануарлар. Sports, спорт түрлері. Енді видеоны қараймыз. The strange and beautiful land of Australia. Have you ever visited Australia? Millions of people travel there every year, and it's easy to see why. You can begin at this famous place, the Sydney Opera House. Then, far from Sydney, you can visit another one of Australia's most famous places, Uluru. It is 348 metres high, but most of this giant rock is underground. In Alice Springs, in the centre of the country, you can experience one of Australia's most unusual sports, camel racing. People first brought camels to Australia in the 1800s. Since then, the population of wild camels has grown to nearly 1 million. And what's it like to ride a wild camel? It's not easy. You hold on and try not to fall off. More famous and popular than camels are Australia's native animals. Visit a national park to see kangaroos, koalas, and wombats. But the most important animal in Australia is the sheep. Australia produces more wool than any other country, and now sheep shearing has become a sport. You can see these competitions all over the country. After a long day of travelling, how about an evening at the races? The toad races. Australians make everything a sport, even the animal they hate the most. Cane toads are poisonous and kill anything that eats them. But these Aussies don't care. They just want their toad to win. If you like sports without animals, try Australian rules football. It's the country's favourite sport. It's a confusing game. It's a bit like rugby. Most visitors don't understand it, but that just makes Australians love it more. With its unique land, people, and animals, Australia is like no other place on earth. Келесі. Төртінші жаттығуда. Watch the video again. Complete the sentence with the correct words. Видеоны қайтып қарап, керекті сөздермен толықтырыңыз дейді. Сөйлемдерді аударып берсек,
айтады. Uluru is a giant near Sydney. Uluru деген үлкен, дәу деген ғой. Үлкен бірдеңе, Сиднейдің қасындағы. Екіншісі, people first brought to Australia in the. Адамдар ең бірінші әкелді Австралияға. Не әкелген және қашан әкелген жазуымыз керек. Үшіншісі, in the national park you can see and wombats дейді. Ұлттық саябақта сіз көре аласыз дейді. Неге жазуымыз керек. Shearing is popular all over the country. Ол Австралия бойынша, сол ел бойынша өте танымал дейді. Cane are poisons. Улы деген бірдеңе, неге тауымыз керек. Сол улы дейді. Улы. Алтыншысында Australian rules football is very similar to. Австралияның футболы, соның ережесі, Австралия футболының ережесі бір нәрсеге өте ұқсас дейді. Неге екен тауымыз керек. Бесінші аттауда match these adjectives with the things that they describe in the video. Мына сын-есімдерді видеода нені сипаттап тұр, сол сын-есімдер, соны табуымыз керек. Confusing. Адамды шатастыратын, немесе бір сондай бір ойға салатын, бір сондай нәрсе. Unusual. Ерекше нәрсе. Famous атақты, poisonous улы деген. Алтыншы аттауда. What other information did you hear about these things? Мына заттар туралы тағы қандай ақпарат естідің? Watch the video again and check your answers. Видеоны қайтып қарап, жауабыңды тексеріп көр дейді. Millions of people travel to Australia every year. Австралияға миллиондаған адамдар жыл сайын саяхаттайды. Жетіншісінде, what is the video about? Choose the best summary. Видео не туралы? Соның дұрыс жауабын таңда. Не туралы екен тауым тұрып. Unusual things in Australia. Австралиядағы ерекше жағдай, заттар. Необычные вещи. Необычные вещи Австралии. Well-known things about Australia. Австралиядағы танымал заттар. Well-known and unusual things in Australia. Танымал әрі ерекше заттар. Сегізінші аттауда жұппен жұмыс. Would you like to go to Australia? Австралияға барғың келе ма? Why? Неге? Барғың келмесе неге? Жоқ. Why not? Неге барғың келмейді? What landmarks, animals and sports are special to your own country? Өз еліңдегі ерекше жануарлар, спорт түрі және жер бедері қандай? Осымен сабақ аяқталды, сол.